Ресейдің омбы облысы Қазақстанның қоңсылас өңірлерімен алысперісті еселей түсуге күш салып отыр. Былтыр екі арадағы сауда айналымы 440 миллион ақш долларына жетсе, биыл көрсеткіш едәуір еселене түспекші. Әсіресе Еуразиялық экономикалық одақтың құрылуы екі арадағы тауар айналымының артуына әсер етті, дейді мамандар. Омбы эксперименталдық зауытының құрылғанына 50 жыл. Ауыл шаруашылығына қажетті техника шығаратын кәсіпорын бүгінде еліміздің барлық аймақтарымен тығыз байланысты. Жылына 500-ден астам техника жасап құрастырады. Жыл сайын жетілдіріліп отыратын бұл құрылғыларға Қазақстанда сұраныс жоғары. Рынок наш распространяется. Экономикалық одақ құрылғалы біздің нарығымыз кеңейді. Қазір Қазақстанның бірнеше облысымен қарым-қатынас орнаттық. Өнімдеріміздің 20% Қазақстанға тиесілі. Бұл бізге де әріптестерімізге де тиімді. Өйткені тек қондырғылар ғана емес, қосалқы бөлшектер жеткізуге де уақыт аз жұмсалады. Қазақстан тек сатып алушы ғана емес, экспорттаушы ретінде де танылып үлгерді. Қазірдің өзінде теріскейлік кәсіпорындар көршілес облыстарға ауыл шаруашылығы тауарларын, құрылыс материалдар мен инженерлік коммуникациялық өнімдер саудалайды. Жыл басталғаннан бері, яғни Евразиялық экономикалық одақ күшіне енгеннен бері, екі елдің кәсіпкерлері арасындағы қатынастың артқанын көріп отырмыз. Өйткені Қазақстан экономикасы тұрақты болғандықтан қызығушылар көп. Әрі біздің жерлестеріміз де инвестор ретінде танылып қалды. Қазіргі күні қай саланы алмасақ та әріптестік нығайып келеді. Сондықтан бұл одақтың болашағы зор екенін қазірден бастап сезілуде. Экономикалық одақ жаңа мүмкіндіктерге даңғыл жол ашты, дейді мамандар. Кеденнен кедергісіз өтіп, қажетті тауарлар екі жаққа да қиындықсыз жеткізілуде. Тасымалдау құны арзан, әрі бұрынғыдай әкімшілік кедергілер де жоқ. Сондықтан интеграция игілігін бизнес қауымдастықтары барынша сезініп отыр. Сағындық Сәбитұлы, Төлеген Бейсенбаев, ұлттық арна, Омбы, Ресей Федерациясынан.